Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Солтүстік Қазақстан облысында тараған құс тұмауы адамға да жұғу мүмкін. Санитар мамандардың айтуынша, оның еті мен жұмыртқасын мұқият қайнатып қуыру қажет. Өңірде жұқпалы дерт өршіп, 7000 үйғысы қырылып қалды. Ауру шыққан ауылдарда карантин жарияланады. Шығынға батқан шаруалардың күні не болмақ? Аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Құс тұмауы тараған ошақтардың бірі Яхыр ауылы. Елдімегенде қыркүйектің басынан бері үйрек қаздар қырылып жатыр. Белгілер бір, қанаттылардың көзі көрмей, шырайын алып құлайды. Ауру 3 сентябрьда өзін көрсетті. 4-тінің 7-сіне дейін, 4 күнің ішінде менде 870 қазым тұл қырылып қалды. Қазіргі таңда мен қаз жоқ вообще. Ол алынған, ол қаздар алынған, мен 5 жыл болды айналысып келдім. 5 жылдың ішінде ондай ауыр, мындай ауырды естімеген мен. Өлген құстардың қаны алынып, елордадағы зертханаға жіберілді. Сараптама қорытындысы құс тұмауын көрсетіп отыр. Осыған байланысты 10 ауыл карантинге жабылып, зарарсыздандыру жұмыстары жүргізілді. Өңірде барлығы 7000 құс қырылған. Республикалық қордан 780 000 доза вакцина бөлінді. Осы вакцинамен барлық құстар егіліп, құс тұмауын алдын алу, әрі қарай таралмауына біз әрекет жасаймыз. Құс тұмауы H5 түріне жатады. Санитар мамандардың айтуынша, вирус тыныс алу жолдарымен жұғуы мүмкін. Ауа шаң арқылы да тарайды. Қазір жет ауданда карантин жарияланып, еті мен құс өнімдерін сатуға тыйым салынды. Дегенмен сақ болған абзал. Ауру құстың ет өнімдерін пайдаланған кезде жұғуы мүмкін. Құс еті мен одан жасалған өнімдер тиісті түрде термиялық өңделуі тиіс. Себебі құсты қалыпты температурада пісіру кезінде оның барлық бөліктерінде 70 градустан жоғары градуста пісіріліп, ысталуы керек. Және осы кездегіні вирус өледі. Ауру ошақтарында зарарсыздандыру жұмыстар жүргізіледі. Ол үшін бас қаладан арнайы топ келді. Дегенмен құс фабрикаларындағы жағдай белгісіз. Бұл кәсіпорындарға әзірге кіруге рұқсат жоқ. Ал шығынға батқан шаруаларға өтемақы нарықтағы орташа бағамен төленетін болды. Мамандар өлген құстарды үйді аралап санамақ, бұл жұмыстарды прокурорлар да қатаң бақылауға алады. Айта кетейін, көрші Ресей елінің шекаралас аймақтарында құс тұмауы өршіп тұр. Бұл ретте Қазақстан шекарасында көліктерді зарарсыздандыру бекеттері қойылады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар 24. Коронавирустың екінші толқынына дайынбыз ба? Денсаулық сақтау министрлігі әзірміз дегенді алға тартады. Депутаттар өкпені жасанды желдету аппаратының әлі де тапшы екенін айтады. Маман мәселесі қалай шешіледі? Қорған Төреғожа сөз саптайды. Ковидтің екінші толқыны болуы мүмкін. Мамандардың болжамы осындай. Бірақ бетін аулақ қылсын дейсің. Иланбайын десең, дүниеде вирус қайта күш алыпты. Әбігерге сап халықты. Денсаулық сақтау министрлігі қарекетсіз отырған жоқпыз, қамдандық дейді. 51 мың адамды күнделікті емдей алатын провизорлық орталықтар ашылуға дайын тұр. Егер де мына жаңа толқын келсе, COVID-19 бен көптеген қазақстандықтар ауыра бастаса, егер мына санитарлық ережелерді бұзған кезінде, онда денсаулық сақтау жүйесінде дәрі-дәрмектер де бар, және ауруханалардың бәрі дайын тұр. Қазір COVID-қа қарсы дәрінің жаңа түрін шығаруға, бұрынғысын көбірек өндіруге басымдық берілді. Көбірек дедік қой, сол қолданыста жүрген препараттардың өзі таралымы бойынша 1000 есеге дейін ұлғайтылған. Маскада, арнайы костюмде жеткілікті, министрлік өкілі айтқандай. Медициналық бұйымдар бойынша бізде осы жағдайдың алдында бір 6-ға жуық өндірушілер болатын болса, қазір соның саны 15-тен асып отыр.
осы күнде сол маскалерді, жағы киетін защитный костюм дейміз ғой, сол костюмдерді жеткізу өзіміз отандық өндірушілердің де қолында бар. Дәрі, маска, костюм, жететтелік, өкпіні жасанды желдету аппарат ше. Бір кезде мұның тапшылығын біздің халық қатты сезді. Аппарат іздеп жер-жерді кезді. Сенатор Мұрат Бақтерұлы айтады. Ереже бойынша ауруханалардағы төсек орын санының кемінде 10% осындай аппаратпен қамтамасыз етілуі тиіс. Алайда адамға ауа беретін аппараты жоқ ауруханалар бар ғой бізде. Соған таңырқайсың. Көкейді мына сұрақ кернеп. Қала лицензия алды олар. Кім берді лицензияны? Алда бұл олқылық жойылар. Аурухананы аппаратпен қамту бір жолға қойылар. Өйткені қазір елордада еуропалық үлгіде 1500 аппарат құрастырылып жатыр. Ал енді бір өткір мәселе дәрігер тапшы. Ірі қалалар мен өңірлердегі денсаулық сақтау саласының ұйымдарында 800-ден астам инфекционистің орны бос тұр. Мен мысал айтайын, қалалық жерлерде дәрігерлермен қамтамасыз етілу 57% болатын болса, ауылдық жерде 14% бармайды. Бізге дипломмен ауылға деген бағдарлама өз дәрежесінде жұмыс жасамайды. Бүгінде елде 250 мың медицина қызметкері еңбек етеді. Оның 72 мыңы дәрігер. Өңір-өңірді ақ халаттылардың тапшылығын жою үшін, жастар осы салаға ден қою үшін депутаттар үкіметке ұсыныс жасады. Дәрігерлер мәртебесі туралы заң қабылдайық деп. Қорған Төреқожа, Аян Сәрсенбаев, Саят Башимов, Хабар 24. Алматы облысында коронавирустың екінші толқыны болған жағдайда науқастарға арналған төсек орындар саны 5280-ге дейін көбейеді. Сонымен қатар өкпені жасанды желдету мен компьютерлік томография сынды аса қажетті аппараттарда сатып алынып жатыр. Қазір өңірде модульді инфекциялық аурухана құрылысы басталды. Індеттің екінші толқынына дайындық жайын тілшіміз түйіндейді. Талдықорғандағы бұл көп бейінді емхана коронавирустық пандемия кезінде провизорлық орталық ретінде жасақталған еді. Осында 274 пациент ем қабылдады. Жақында мекеме қайтадан бұрынғыдай штаттық режимдегі жұмысқа кіріскен. Қазір емхана жаннан үйлестіру орталық ашылды. Енді қажет болса мамандар бейне байланыс арқылы науқастардың жай күйі туралы шұғыл кеңес өткізе алады. Төсек санын 200-ге және реанимациялық төсекті 20-ға ұлғайтып жатыр. Оның ішінде 20 жасанды аппарат дайын тұр. Сіздейміз индивидуальный защита, дәрі-дәрмектер, ол 1,5-2 айға толығымен бізде қазір уақытта дайын тұр. Індет қайталанса, облыс бойынша 5280 төсек орынды жедел арада жасақтауға мүмкіндік бар. Қажетті құрал жабдықтар сатып алуға 7 миллиард 300 миллион теңге бөлінген. Оған жоғары жылдамдықты компьютерлік томография, цифрлық рентген аппараттары мен виброакустикалық құрылғылар алыныпты. Жасанды желдету құрылғысының жалпы саны 520-ға жеткізілмек. Бұдан бөлек санитарлық автокөлік алынып, кадр мәселесі шешіліп жатыр. Жоғарғы білім оқу орындарымен меморандумымыз бар. Олардың резиденттері біздің сабақ өтеді және де жұмыс істейді. Ол инфекционистер, хирургтар, акушер-гинекологтар, реаниматологтар және де басқа дефицитті мамандар. Ал салынып жатқан модульдік инфекциялық ауруханына 200 орынға шақталған, оның 20-сы реанимациялық орын болады. Оған ақылды емхана жүйесі орнатылып, науқастардың денсаулығын тәулік бойы қадағалауға мүмкіндік туады. Нысан пайдалануға келер айда, яғни коронавирустық індеттің екінші толқыны басталуы ықтимал деген мерзімге дейін берілмек. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Әділхан Сахари, Хабар 24, Алматы облысы. Елімізде коронавирусқа қарсы қазақстандық екпені клиникалық сынақтан өткізу жұмыстары басталды. Отандық CAS-COVID-IN вакцинасын биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтының мамандары жасап шығарған. Екпе 18 бен 50 жас аралығындағы дені сау азаматтарға салынады. Вакцинаның қауіпсіздігін анықтауға арналған сынақтың алғашқы кезеңіне коронавирус жұқтырмаған 44 адам қатысады. Ал иммуногендік зерттеуге бағытталған екінші кезеңге 200 адам ниет білдірген. Клиникалық сынақтар ұлттық фтизиопульмонология ғылыми орталығы мен клиникалық медицина және зерттеулер орталығында жүргізіледі. Бүгін Ашхабадта еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин Түркменстан президенті Гурбангулы Бердімұхамедовпен кездесті. Тараптар дамудың жоғары қарқынын және экономикалық саладағы екіжақты ынтымақтастықты одан әрі арттыру әлеуетінің зор екенін атап өтті. Келіссөз барысында сауда, инвестиция, энергетика, транзит, көлік және ауыл шаруашылығы салаларындағы серіктестік мәселелері талқыланды. Сонымен қатар екі елдің шекарасында арнайы сауда аймағын құру мүмкіндігі қаралды.
Елордада табиғи газдың тарифы бекітілді. Енді үйінің жылу жүйесін газға қосқан тұрғындар көгілдір отынның текше метрі үшін 45 теңге төлейді. Бұған дейін баға 60 теңге болған еді. Бүгінде Железнодорожный тұрғын алабында газ тарату желілерін тарту жұмысы 100% аяқталды. Промышленный және Көктал 2 тұрғын алаптарында 95, Көктал 1 тұрғын алабында 80% жұмысы аяқталған. Жылдың соңына дейін 8000 адам біздерде, яғни 8000 үй газға қосылуы мүмкіндігі болады. Яғни әрбір үйдің алдына біздер газ әкеп қоямыз. 42 айын соңынан бастап біздер біртіндеп ол тұрғын алаптарды газға қосатын боламыз. Қазір кезде оларды іске қосу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Табиғи монополиялы реттеу комитетімен бірге үлкен жұмыстар жасадық. Қазір кезде сол есептеулерді жүргізіп, шамамен бізде баға 45 теңге болатын, сол түрде сақталатын болды. Яғни 60 теңгеден 45 теңге дейін біздер түсіріп, шамамен бекітілетін баға 45 теңгені құрайтын болады. Шымкентте карантинге қарамастан жаңа кәсіпорындар ашыла бастады. Мәселен, теңдесі жоқ жоба саналатын алюминийден жасалған құтылар шығаратын зауыттың жұмысы жанданады. Мұндай ірі жұмыс орындары оңтүстік индустриалды аймағында орналасқан. Өндіріс орны жоғары технологиямен жабдықталған нысан қатарында. Енді қатты металдарды өңдеу ісі де өзіміздің отандық зауытта жүзеге асады. Орталық Азияда теңдесі жоқ кәсіпорында жылына алюминий құтысының 500 миллион дана шығарылады. Өндіріс орындағы жаңа технологиялардың көмегімен отандық сұраныстың 70% жабуға мүмкіндік бар. Қазір елімізде алюминий құтыларына сұраныс бар. Себебі бұрындары мұндай өнім елімізде шығарылмайтын. Бұлар Ресейден әкелінетін. Логистика тасымал болған жерде баға да жоғары болады. Индустриалды аймақтағы шындан өнім өндіретін зауыттың да жұмыс қызу. Бүгінде мұндай ыдыстар сұраныста, сапасына шетелдіктерде қызығып алып жатқан көрінеді. Бұл шаһардағы металл құрастыратын ең ірі зауыт жобаға шетелдік инвесторлар да қаржы құйыпты. Қазір өндіріс орындағы алғашқы құрылысқа қажетті материалдар дайындалып жатыр. Ал толық түрде жұмысын бастағанда жылына 500 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы 100-дей азамат жұмыспен қамтылады. Жұмыс бастағанымызға бір 10-15 күн болды. Тригольник дейді, четыригольник дейді, швеллер, арматургалар 8-ші размерден бастап 26-ға дейін істеп жатырмыз. Мегаполисті бұдан да басқа миллиардтаған қаржыға жобалар жасау жоспарланған дейді әкімдіктегілер. Қалада жаңа жұмыс орындары құрылып, кәсібін дамытам дегендерге мүмкіндік туындайды. Біздегі осы жобалардың көбісі енді біздің өзіміздің жергілікті кәсіпкерлікті қолдау картасында отыр. Осы жобалардың бәрі мемлекет тарапынан біз қаржыландыру жағынан, қарапайым заттар экономикасы жағынан көмек өзіміздің көрсетіп отырмыз. Және де басқа да кәсіпкерлерге, бизнеске арналған үкімет осы жылы ашылды бізде. Келешекте индустриалды аймақта фармацевтика, жеңіл және тамақ өнеркәсіп саласындағы жаңа кәсіпорындар ашылмақ. Нұрбек Байбосын, Нұрмақан Мұсатов, хабар 23 Шымкенттен. Бәйтерек холдингі тың идеясы тиімді жобасы бар жастарға қолдау көрсетіп жатыр. Холдинг шілде айында өзінің еншілес компаниясы Кастех Венчурс арқылы ірі венчурлік компания Quest Venturespен бірлесіп жаңа бағдарламаны іске қосқан болатын. Әлемдік деңгейдегі Қазақстан Digital Accelerator акселерациялық бағдарламасы арқылы стартап құрылтайшылары инвестиция алады. Сондай ақ оңтүстік шығыс Азия нарығында жұмыс істеп кәсібін кеңейту үшін білімін жетілдіреді. Марғұланың жобасы өте қызық әрі қажет. Анығырақ айтсақ, үйде отырып сынақ тапсырған студент оқытушының көзін ала бере көшірсе, немесе басқа да алаяқтық жасаса, ақылды платформа жүйесі тез анықтайды. Ал сынақ тапсырушының орнына басқа адам отырса, қызыл түспен дабыл белгісін қосады. Жоба авторлары 4 оқу орнымен келісім жасап, сынақта адал тапсырмаған 300 студент анықтаған. Веб-сайт немесе документтердің ашылуын, басқа адамдардың отырғанын, бастың бұрғанын, жұмыс орнынан кеткенін, сөйлегенін және тағы басқа есептерін біз көре аламыз. Біз осы нарығында ең жеңіл және ең арзан жүйені біз ұсынып жатырмыз. Акселерациялық бағдарлама Марғұлан сияқты жастардың халықаралық нарыққа шығып, өз өнімін ұсынуына мүмкіндік жасайды. Мысалы, тіл үйрету, сауда және білім беру платформалары сұранысқа ие. Холдинг басшыларының айтуынша, заманауи ойлайтын білімді жастардан IT жобалар өте көп түскен. 178 өтінімнен 10 жоба таңдалып іске асып жатыр. Біздің сингапурлық серіктес 3 жыл ішінде бағдарламаға 2 миллион доллар инвестиция салуда. Жақын арада біз KDA қатысатын стартаптарды Астана халықаралық қаржы орталығына тіркеуді жоспарлап отырмыз. Акселерациялық бағдарламаға қатысушылар 50 мың ақш доллары көлемінде инвестиция алады. Холдинг қазір ақш пен Сингапурдағы екі ірі инвестициялық венчурлық компаниямен жұмыс істейді. Негізгі мақсат қазақстандық стартапты насихаттау. Ал жоба жетекшілері халықаралық сарапшылардан білім алады. Ақсәуле Байменшина, хабар 24. Қазір жарнамаға үзіліс, сәлден соң ораламыз.
Арнай әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарының жағдайы мен ондағы қызметкерлердің еңбегі басты назарда. Әсіресе пандемия кезінде олардың жауапкершілігі мол еңбектері ескерілмей қалмауы тиіс. Шығыс Қазақстан облысында осындай 15 мекеме бар. Солардың бірі Глубокая ауданы Зимовия ауылында орналасқан. Облыстағы аумақтық кәсіподақ ұйымының белсенділері бүгін осы ұжыммен кездесіп қайтты. Басқосуда олар қатардағы еңбекшілермен ашық әңгіме жүргізіп, қала ахуалдарын білді. Зимовия ауылындағы арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталығында 200-ден астам науқас тұрып жатыр. Мекемеде 187 адам еңбек етеді. Облыстық кәсіподақ ұйымының жетекшілері олармен жүздесіп, жағдайларын білді. Өйткені еңбеккерлердің мүддесін қорғап, мұқтаждықтарын билікке жеткізу кәсіподақтың басты міндеті. Лайықты еңбекке лайықты еңбекақы беру. Біріншіден, екіншіден жаңағы жұмыс орнындағы техникалық қауіпсіздікті сақтау және осы мына жағдайға байланысты эпидемиология қауіпсіздікті жағдайды сақтау болса, үшіншіден мына еңбек беруші мен еңбек адамның арасындағы қарым-қатынасты реттеу болып табылады. Жалпы өлкеде арнайы әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары мамандарының барлығы карантин кезінде мекеме ішінен шықпай үй бетін көрмей еңбек етті. Осы жанкешті жұмыстар үшін қызметкерлерге қосымша төлем жасау мақсатында облыс қазынасынан 43 миллион теңге бөлінді. Не жұмысымыз өте ауыр болды. Өйткені бізде екі апта кезек-кезекпен істедік, екі апта үйде болды. Тәртіпті жақсы сақтандықтан ешқандай менде індет ауру шыққан да жоқ осында. Бұнымен қоса осындай мекеме ғимараттарын жөндеп қажетті құралдармен жабдықтау үшін 1 миллиард теңгеден астам қаражат жаратылды. Сондай ақ әлеуметтік қызметкерлердің жалақысы 30% өсірілді. Ауыр сырқаттарға күтім жасалатын мұндай орталықтар үшін мемлекеттік қолдаулар әлі де жалғаспақ. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Өскемен, хабар 24. Алматыдағы Көкшоқы шағын ауданында көптен бері шешілмей жүрген мәселе көп. Іле Алатауының баурайында орналасқан шағын елді мекенде газ, су, тіпті жолда жоқ. Көкшоқы үйлері қаладағы жылу және кәріз жүйелеріне қосылмаған. Тұрғындар осы уақытқа дейін қалай өмір сүріп келген? Бұл аймаққа әкімшілік неге көңіл бөлмеген? Сауалдарға біздің тілшілер жауап іздеп көрді. Көкшоқыны көпшілік біле бермеуі мүмкін, ал шеберлер ауылы десеңіз елең ете қалады. Өйткені мұнда он саусағынан өнер тамған зергерлер тұрады. Көкшоқының табиғаты тамаша, ауасы таза демесеңіз тұрғындарының көңілі пәс. Талай жылдан бері толарсақтан су кешіп келеді екен. Осы Көкшоқыда тұрғанымызға міне 30 жыл болып қалды. Біздің сіздерге хабарласқан мәселеміз, ең басты мәселе бізде мына электр қуатындағы проблема. Екінші жаңағы жылу жүйесін қосу, газға қосу. Үшінші бізде мына анау аялдамадан бері келетін жарық жоқ. Балалар мына жерде қорқады, мына екі ортада қараңғы. Освещение деген жоқ бізде. Бұл жерде неге тариф қымбат? 30 жыл бойы неге біз разница төліп жатырмыз? Оған кім жауапты? Поселке 50 семей, и в каждой семье трое четверо у нас учеников. Мұнда 50 жанұя тұрады. Әр отбасында 3-4 оқушыдан бар. Балабақшаға баратындар қаншама? Бізге қоғамдық көлік те қатынамайды. Жалғыз 28-ші маршрут бар. Оның өзі біздің ауданға кірмейді. Балаларымыз қас қарайғанда келеді. Жанымызды шүберекке түйіп отырамыз. Қаңғыған иттер де көп дегендей. Көкшоқы 2014 жылы облыстан қалаға өткен, Алматыдағы Бостандық ауданына қарайды. Содан бері тұрғындар талай табалдырықты тоздырып, арыз шағымдарын айтса да, көлге сүру уәдеден басқа ештеңе көргеміз жоқ дейді. Газ құбырының тартылғанына 2 жыл болыпты, бірақ әлі қосылмаған. Көпқабатты үйдегілер пеш орнатып көмір жағып білген. Ауыз суды бұлақтан алып ішеміз дейді. Біздің түсірілім тобы келгеннен кейін осы жерден әкім қараларда бой көрсетті. Қазірше енді біз өз тарапымыздан қала тарапынан су мен қосу туралы жұмыстар қарастырылып жатыр. Газ қосу үшін бұл кісілерден Қазтрансгаз тех условия алу керек. Тех условия алу үшін бұл жаңағы өздеріңізге айтқандай 9 жеке тұрғын үйдің 8-інің құжаттары дұрыс емес. Шенеуніктердің сөзінен түсінгеніміз, мұнда көптеген үй заңдастырылмаған көрінеді. Дегенмен қарашаға дейін қатырамыз деп уәде берді. Ал тұрғындар әлі де сенбейді, өйткені құры уәдеге әбден тойып келген. Көкшоқыда 5 көп қабатты және 9 жер үй бар. Тұрғындардың бар ойы көп қабатқа көмір тасымай адамша өмір сүру. Жандос Айтбайұлы, Мұхит Құдықбаев, хабар 24, Алматыдан.
Ақмола облысында бірнеше жылдан бері тұрмыстық қалдықтар төгетін полигон мәселесі шешілмей келеді. Аймақта 130 қоқыс алаңы бар. Олардың тек 26-сы ғана тиісті рұқсат қағазымен жұмыс істейді. Қалғандарының қызметі заңсыз. Өңірдің күл қоқысқа қатысты өзге де өзекті мәселесін тілшіміз Дамир Берікұлы саралап көрді. Көкшетаулықтар бірлік шағын ауданы маңындағы ескі полигонның былығынан енді ғана құтылдық па дегенде тағы бір проблемаға тап болатын түрі бар. Себебі Краснояр ауылының сыртындағы тұрмыстық қалдықтарға арналған аумақ та қазір толуға шақ тұр. Ал оның рұқсат мерзімі 2 айдан соң бітеді. Полигон енді толған толып тұр осылай. Получается, енді ары қарай жалғастыру бойынша ол уже басқа уже адамдар решать етеді. Енді біз қолдан келгенше істеп отырмыз, сортировать етеміз, утилизация етеміз. Ал бұл мәселеге жауапты жергілікті билік өкілдері қазір облыстық деңгейде жаңа полигонның құжаты әзірленіп жатыр дейді. Алайда оны салу үшін 6,5 миллиард теңгеден астам қаражат қажет екен. Мұндай қыруар қаржы республикалық бюджеттен бөлініп жатса, құрылыс 1,5-2 жыл ішінде аяқталатын көрінеді. Бірақ осы полигон біз жер комиссиясына шығарып, қосымша жел бөлетін болып шешім қабылдадық. Бұл полигон жаңа полигон салынған үшін бұл полигонды біз қолданамыз. Біз басқа жері жоқ бұл жерде. Бұл тарихи орналасқан полигон. Мұндай мәселе тек облыс орталығында ғана емес, көптеген аудандарда да бар. Тіпті курорттық аймақ Бурабайдың өзінде бұл проблема бірнеше жылдан бері шешілмей келеді. Одан бөлек өңірде тұрғындардың елді мекен сыртына күл қоқыс төгуі жиілеп кеткен. Облыс бойынша осындай 1590 жер анықталды дейді мамандар. Абырой болғанда экологтардың араласуымен олардың жартысынан астамы жойылған. Вот эти вот несанкционированные свалки. Заңсыз күл қоқыс төгу орындарының қоршаған ортаға зияны көп. Мәселен, мұндағы улы заттар топыраққа сіңіп, жерасты суларына дейін жетуі мүмкін. Нәтижесінде өзендер мен көлдер ластанады. Одан кейін гельминттер, бактериялар мен микробтар адамды түрлі инфекциялық ауруларға шалдықтыруы ғажап емес. Одан бөлек ашық жатқан қалдықтардан ауаға да улы газ таралады дейді білікті эколог. Қоғам белсендісі бұл мәселе қоқысты о баста сұрыптап жинап, оларды толықтай қайта өңдеу ісі қолға алынғанда ғана шешілетінін айтады. Көзін тауып кіріссе, пластик пен қағазды ғана емес, тамақ қалдықтарын да өңдеуге болады. Алайда мұндай шара қазір аймақта мүлдем қолданылып жатқан жоқ. Сондықтан күл қоқыс проблемасы бүгін ертең бітетінге ұқсамайды. Дамир Берікұлы, Генешин Каренко, Анатолий Полян. Ақмола облысынан хабар 24. Қайсар командасының Еуропа лигасындағы алғашқы қадамы сәтсіз болды. Қызылорда клубы бүгін Шымкентте Кипрдің Апоэл командасын қабылдап, 1-4 есебімен жеңіліп қалды. Ал дәл осы сағатта Алматыда Астана футболшылары Черногорияның Будучност командасымен сынға түсуде. Орталық стадиондағы матчтан спорт шолушымыз Жандос Айтпайұлы бізбен тікелей байланысқа қосылуға дайын. Жандос, қайырлы кеш. Астананың аяқ алысы қалай? Келесі кезеңге шығудан үміт бар ма? Ассаламу алейкум, Әнуарбек. Я Қайсардың жағдайын айтып өттің ғой, Қайсар мінез көрсете алмады деп. Астананың да аяқ алысы мәз емес, тіпті бірінші таймда бір ғана қауіпті сәт туғызды қарсыластар қақпасына. Қазір екінші таймда да сол кереметтей ойын көрсетіп жатқаны шамалы. Дегенмен Абзал Бейсебеков пен Марин Томасов алаңға кіріп еді. Астананың шабуылына қан жүгіргендей болды. Қазір бір емес қатарынан екі мәрте қарсыластардың қақпасына қауіп төндірді, бірақ таразы басын теңестіре алар емес. Енді 23:00-де Қайрат қайтар екен дегенде сауал туындайды. Қазір сырт алаңда ойнайтын білесіздер Алматының Қайраты. Ал бұл ойынға келетін болсақ, жалпы неге кездесу Алматыда өтті, неге Астана арена емес дегенде сауалдар туып жатыр. Жауап бере кетейік. Астана арена қайта жөндеуден өткізіліп жатқандықтан Астана бұл кездесуді Қостанайда ойнағысы келген, бірақ қарсылас команда, яғни черногориялықтар Қостанайға барғысы келмейтіндерін, ол жердегі әуежай халықаралық талаптарға сай келмейтінін айтты. Сол секілді қонақ үйлерде көңілінен шықпапты, УЕФА-ға шағым хат жолдап, астаналықтар осы Алматының орталық стадионмен келіссөздерге келіп, міне ойын осында өтіп жатыр. Енді ойын жайлы айтып өттік қой. Абзал Бейсебеков пен Марин Томас бірге сәлде болса кішкене таразы басын теңестіретін мүмкіндіктер туып жатыр. Енді екі ойын деген болмайды, яғни қарымта кездесу деген болмайды. Барлық мәселе осы бірінші ойында шешіледі. Қай жеңген команда Босняның Сараевасымен кездеседі келесі кезеңде. Енді кеше баспасөз мәслихатында бас бапкер міндетін атқарушы Пол Мырза айтқан болатын. Иә, бүгін біз енді мен қарсыластарды зерттеп білдім, олардың соңғы 5 ойынын тамашаладым. Ағылшындардың ойын үлгісіне келеді екен. Өзім ағылшын болғандықтан мен ағылшын клубтарының қыр-сырын жақсы білем. Сондықтан бұл команданың да осы алысын әптен зерттеп білдім. Енді барлық көздерді қазір сіздерге айтпай қояйын, ертең ойында көресіздер деген, бірақ қазір бас бапкердің көздерін көре алмай отырмыз. Бұл ойынға дайындаған мүмкін енді алдағы минуттарда көрсетіп қалып жататын шығар, бірақ соңғы көздерлерін шығарып отырмыз. Марин Томасовты шығарды, неге алғашқы минуттан шықпағаны түсініксіз.
сұрақтар қойдық. Ордабасымен болған ойында команданың белді ойыншысы Марин Томасов неге алғашқы минуттан алаңға шықпады деген. Енді жаттығу кезінде басқа жігіттер жақсы жүгірді, жақсы нәтиже көрсетті, сондықтан мен Маринді қосалқы құрамда қалдырдым деп. Енді бүгінгі кешегі жаттығуда да көңіл толмаса керек. Бүгінде Марин екінші таймда ғана алаңға қосылды. Енді қорғаныста, Астананың қорғанысында олқылықтар бар, ол көрініп тұр. Антонио Рукавина мен Джорджевистің жоқтығы байқалады. Екі ойыншы да жарақат алып қалған еді. Екеуі де дәл бүгінгі ойында керек еді. Бірақ енді футбол болғаннан кейін жарақаты бірге жүреді, қатар жүреді. Енді барымен базар дейді. Мысалы, Черногорияның да бір керемет ойнап жатқаны шамалы қазір. Қысқасын айтқанда, екі команданың шама деңгейі қарайлас, бір-біріне сәйкес келеді. Анау Черногория чемпионы, мынау Қазақстан чемпионы. Екеуі де біріншілікті ала қола бастады. Қазір қателеспесек, будущность турнирге кесесінде ұлттық біріншілікте 4-ші орында келе жатыр. Астанада 3-ші орында, яғни ала қола бастады ғой екі команда да біріншілікті. Сол секілді қазір алаңдағы ойындары да ала қола, болмаса ауа райы Алматыда тамаша, жай қалған жасыл алаң. Футболшылардың еркін көсілуіне барлық мүмкіндік бар. Бірақ қазір көсіліп отырған ойыншыларды көре алмай отырмыз. Енді шамалар келгенше тырысып бағып жатыр, шамалары осы болар. Айттық, бүгін жеңілсе Еуропа жарыстарымен қош айтысады деп. Чемпионымыз Чемпиондар Лигасының алғашқы кезеңінде аттан ауып қалғанын жақсы білесіздер. Енді міне Лига Еуропа жарысының топтық турниріне жолдама аламыз деген. Әзірше топтық турнирдің жолдамасы алыстап барады. Енді тағы Қайсардың жаңа апа елден ой сұрай отылғанын естідіңіздер, білесіздер. Енді үміт Қайрат дейміз ғой. Қайрат, бірақ қарсыластары осал емес. Хайфада жергілікті Маккабимен шеберлік байқасады. Я тыңдап отырмын. Жандос, рахмет, ақпарыңызға рахмет. Эфирдің уақыты тәмам. Енді Астана командасы жеңсе деп тілейік. Тікелей байланысты әріптесіміз Жандос Айтпайұлы болатын. Біз жалғастырамыз. Барлық қазақстандықтарға бір жолғы қаржылық көмек көрсетілсін, ал банк заемдары бойынша проценттік ставкалары бірыңғай болсын. Бұл коммунистік партия өкілдері ұсынатын реформалардың бір бөлігі. Олардың айтуынша, бұл халықтың несие алу проблемасын шешуге мүмкіндік береді. Нәтижесінде бизнес аяққа тұрады, ал экономика күшейе түседі. Осы және басқа да мәселелер дөңгелек үстел барысында айтылды. Жиынға парламент мәжілісінің депутаты Айқын Қоңыров онлайн қатысты. Кейбір қаржылық институттар азаматтардың ел ішінде қозғалысын шектеуге дейінгі құзыретке ие болған. Тіпті пойыз және ұшаққа отырғызбауға дейінгі жағдайлар кездеседі. Мұның ақыры экономиканы деградацияға ұшырататынын ескеру керек, дейді ол. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Мамандықта қайта жүздескенше, сөз соңында айта кетеріміз, санитарлық нормаларды сақтап, маска тағуды ұмытпаңыздар. Амандықта жүздескенше.